Достар, енді Microsoft деген ойында сатмам, let's go. Енді құдіретті бір Microsoft деген ойында сатмам, let's go. Достар, бізге тіркелсе, бізге рахмет, let's go. Көмектесіңіздер, достар, енді let's go. Енді так бір нәрсе таңдаймыз, достар, қандай бір хакерман боламыз ба? Мен флеш таңдаймын, флеш таңдаймын деп тұр, let's go, мыжмай бастаймыз. Яғни, достар, бізге тіркелсе, бізге рахмет, рахмет айтамыз, let's go. Так, біз сценарий түсеміз мынандай. Ха. Молодец. Кеттік, let's go. Қуамыз. Бұндар ойындар қаптайды негізі, бұрынғы ойындар вирусқа кіруі мүмкін. Сол абайлаңыздар. Ақша жинамай өтемін онымен. Бүйтіп өте бересің ғой. Мына ұшатын болсаң, бля, білмедім мен. Мен сені тімелер тастаймын. Кішкене соғыспадық. Күшті өтеді, достар, бүйтіп бүйтіп өтесің да, былай өтіп кетесің. Так. Мәні саған. Мәні саған. Е, соңғысы мәні. Деп қалсын. Дыбыстамаға деп отырмасын. Негізі қызық жақ бұл ойынды. Бұрынғы ойындар ғой, бұрынғы ойындар сол вирусқа толады ғой телефондарыңыз. Енді айтып кетсем, осындай болады. Енді мән бермей ақ қойыңыздар, достар, let's go. Че-то қандай персонаж аларымды білмей тұрмын. Так, мынау ше, мынаны білмейді екенмін, вообще ойнап көрмедім. Ойнап көрмегендер ойнайық давай. Бұл Суперменнің қызы ғой деймін. Так. Давай, кеттік. Осы ойнаймыз осын. Так, енді бұл қаһармандардан қашатын болса, біз ұрлық жасап жүреміз. Құтырық. Әне, сындыруға болмайды. Мән жоқ деп кетіп қалды. Сайт ойнап кіріп кетті. Так, кет. Қашамыз. Бір жаман достар екен да. Мен үндемей сөйлеп кеттім да, короче, үндемей ойнап кеттім, достар, бізге енді тіркесе басар рахмет, let's go, достар, бізге де мән бермей қойса, достар, көп сөйлейтін боламыз, let's go. Енді бұл енді не видео түсіремін білмей, осы видео түсіріп жатырмын. Енді мен басқа ойындар түсірейін десем, менде енді память жоқ, достар, енді сода қататын боламын. Бірақ бір ойнадым ба, ойнай аламыз бәрін, бірақ бір қана қатады да, соны лагать етіп шығарып тастайды, содан видео түсірілмей қалады. Сондықтан маған көмектесе болса, рахмет, let's go. Сол ойнаймыз, let's go, кайфтанып. Інім заебалым шығарады. Кім інісінен тай жейді, қолдау беріңдер. Так, бүйтіп басып басып жүре бересің, бүйтіп 60 теңге бар. Шүкір дей береміз, ей. Так, мән бермейміз. Так, алдыма келеді да. Шешең өледі. Бля, жетпейді ғой маған. Жетпейді, бля. Бұл қайтадан істейміз. Жас сылып. Мен оны қойып жүрмін, ол мені қойып жүр, мен кет әне. Түсінбей кеттік қой. Кью, кью, кью. Дейсің. Ал, давай, кет. Машешь! Мәні. Ха. Смело. Дерзкий ойын, бәрі ұнап қалған. Осы мен негізі жестко ойындар табамын ғой мен, шүкір Аллаға, осындайларды. Мен күшті бір реакция беретін ойындар тауып тастаймын ғой мен. Керемет деп ойын, еш бұрынғы вообще қатпайтын, нагрузка етпейтін, ешқашан вайфайсыз ойналынады. Кайф емес пе? Так, бұл ютубқа видео түсіреміз ба, не істейміз? Не істейді бұл? Негізі бұл ойынды жауып тастаған, сондықтан атам басы көресіңдер. Так, енді жауып тастаған, білмеймін, сол вирус бар ғой деймін бұл ойында ше. Түсінбеймін, бірақ маған вирус алған жоқ деймін. Өйткені бұл 2020, 2019 жылы шықты ғой, 2020-да жабылып кеткен. Сонда қалай вирустан болған шығар енді. Так, бір ойындарды ойнап қоямыз, let's go. Ішіп кетті, а то бір нәрсе. Мына Суперменді ойнап көрейік давай. Қатын болып ойнап көретін боламыз. Let's go. Деп түседі. Дәл сол манағыдай. Алмаз ұрладым. Мә. Басал. Е, не қолына ұстап айнюк па, немене мен? Енді қатын ғой, не істейді енді? Давай, let's go. Ұшақ сияқты машина ғой, блядь. Қандай баланы ойыншағы сияқты. Қышық, қышық, пічік, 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 пічік. Ақша алмаймыз, ақша алмай ойнап көреміз. Дори котаринере, сесери котаринере минери, бітеші сери котаринере, мидари бітари котаринере, мидари минери котасери бітаринере, шесери котаринере минери дес. Қатын, біле, бақырып жатыр. Осырып, осырып жауып отыр қой шеше. Так, бізде 6 минут өтіп жатыр, сондықтан мән бермей ақ қойыңыздар демеймін енді. Давай, скорость, мощность. Екеуінің алты ән жоқ қой мынау, ебать. Поп фильтрге ұқсайды екен да. Давай, ұшамыз. Фу. Фу. Аш! Бірақ ақша алып қойды атам болса. Негізі ұшқан бойына береді ғой. Дәл ғой. Ши, ши. Осыратын бір нәрсе. Мәні дәл дейді ғой, білі шеше. Мәні шеше. Мәні. Қатындардікі көрінген бітше. Не мынау, не тіл шығарып тұрған? Не мынау? Рөлін қарасайшы, не не мынау? Негізі жақсы ойындар негізі почти. А тобындағы бір нәрсе ойындар ғой. Так, Супермен өзім маған ұқсайтын адаммен ойнайтын боламыз, let's go. Сындырып құлатып жүреді. Менгене. Маған лақтырады, мен келіп қаламын. Так, отырамын мен. Да, қашына, давай, фаст. Маған ұқсайды, шынында да маған ұқсайды ғой, достар. Кездесіңдер ғой да, маған ұқсайды Супермен деген. Дәл мына егізім ғой ол менің шеше. Американскийлер ғой анасы. Ағылшын жерлері вообще басқа. Хайдиді көресіңдер ғой бір мультфильмдегі. Сол машиналар қандай, олар ағылшындардікі сондай ағылшын, оныкі Хайдиге ағылшын. Екеуін Америка мен ағылшындарды ажырата білдіңдер. Екеуін бір деп санап жүргендер, сендер топасыңдар. Қазір айтып кететін боламын. Кім оны санап жүр? Бастан бір қояйын. Так, айтып кетсем, ол екеуі бірдей емес. Айтып кетсем, өй шешеңді оқып. Так, ол екеуі бірдей емес. Сондықтан ол жерлері басқаша. Америка дамып кеткен пиздец Америка олар. Бірақ бір-бірлерін жақсы, тілдерін жақсы түсінеді. А біздікі пішіне, пішіне деген не? Біздікі бір емесі, ағылшында көкейіз деп сөйлейді де. Көкейіз, печенье. Ал америкалардікі білмейді екен. Сөздері басқаша барлығы. Кездесу бәрі түсінбей қаласыңдар, сондықтан керек емес. Мәні. Барып қаям жеп тұрмаңдар, мен ағылшын білсеңдер. Давай. Ха! Басы дәл қата жерге сал. Мә саған жина деп береді лақтырып. Тілін шығарып көтіңде жіберейін ба? Қотақ сұрсай ма енді? Давай, мә сендер. Енді осы мен видео аяқтаймыз. Алды сосын Microsoft деген ойында Алды сосын аманбыздар.